Модульді жұқпалы аурулар стационарында науқастар ем қабылдауда. Жаңа нысандар аралап көрген облыс әкімі індет жұқтырғандардың жағдайымен танысты. Облыс қызыл аймақта өткен шілде айының өзінде қауіпті вирустың құрығына 3387 адам ілігіпті. Сондықтан сақтық керек. Облыс әкімі модульді жұқпалы аурулар стационарында болып науқастардың жағдайын көзбен көрді. Тамыздың осы 10-ына дейін 10 күннің ішінде 2000-ға жуық адам коронавируспен белгілі болды. Енді оның ішінде ең өкініштісі 300-дей балалар бар. Енді қазір төсек орын дайын. Бізде мамыр айында 500 төсек орын болатын болса, қазір 2340 төсек орын дайындап отырмыз. Жалпы 3200-ге дейін төсек орынды көтеруге мүмкіндік жасап қойды. Енді қазір коронавирустан құтылудың бірде-бір әдісі әрине ол вакцинация жасау. Сонымен қатар екінші мәселе әрине той домалақ астарды қазір тоқтату керек. Соңғы 10 күннің ішінде біз 396 объектіні қарадық. Оның 56-сында осындай шоғырлану, адамдардың жиналуы байқалып отыр. Осы мәселеге де қатты көңіл бөлеміз. Инфекциялық стационар 200 орындық болса, 20 реанимациялық төсек орын дайындалған. Аурухана орталықтандырылған, оттегімен жабдықталып, цифрлық құрылғылармен қамтылған. Аймақтың бас дәрігері мамандар мәселесінде тапшылық жоқ деді. Керекті құрал-жабдықтармен бүгінгі күні қамтамасыз етілген. Соның ішінде компьютерлік томографы бар, рентген аппараттары бар, ИВЛ аппараттары және аурухананың ерекшелігі 20 төсек орны. Барлығы камералармен ауруларды үнемі байқалып отыру үшін қамтамасыз етілген. Және әр төсек орнына, барлық 200 төсек орнына орталықтандырылған оттегі жеткізілген. Науқастарға ем ретінде модульдік аурухананың өзінің кислородтық станциясы бар. Ол бүгінгі жұмысын жасап тұр. Бұл жерге біз мамандарды сол инфекциялық ауруханадан және мынау облыстық туберкулезге қарсы диспансерден және басқа медициналық мекемелерден біз осы жерге мамандар тартып отырмыз. Реаниматологтар, инфекционист мамандар, бүгінгі күні мамандар жеткілікті. Бүгінге дейін өңірде індет жұқтырғандардың 77% жазылып шыққан. Науқастарды емдеу үшін 2340 инфекциялық төсек орын дайындалыпты. Гүлшара Наушағызы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысына алгоритмге сәйкес қажетті шараларды дер кезінде атқаруды тапсырды. Сондай-ақ тұрғындарды белсенді түрде вакцина алуға шақырды. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.